Румынияда боранның кесірінен көлік қатынасы қиындап, апаттардың саны артқан. Таяуда құтқарушылар аударылып қалған автобустың 33 жолаушысын эвакуациялаған. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Қазір ел астанасы Бухарест пен Констанция қаласының байланыстыратын автомагистраль өзгеде бірқатар күре жолдар жабық. Ал жергілікті ақпарат құралдары хабарлағандай, мамандар қар құрсауында қалған 800 шақты көліктің жолаушыларын құтқарды. Олардың арасында аяғы ауыр 72 келіншек бар.